Сәлем, достар! Айсеп арнасына қош келдің. Бізде трейд обмен. Кеттік. Бірінші айыру. Мен саған, Айша, Чоко Магик беремін. Мен саған екі шоколад беремін осындай. Айкюб деген. Иә. Ну, добавляй. Неге? Добавляй. Ладно. Онда осындай екі малыш беремін. Согласна. Мен жоқ, өткен сенде только бір-ақ жат. Онда мен саған гематоген беремін. Хочу нам попробовать. Иә. Мен тоже согласна. Ойбай. Так, Айша, енді сен. Мен саған арбуз чупа-чупс беремін. Мен Ой. Орео Чупа-чупс. Беремін. Мен согласна. Мен де. Ондай смешной такой. Так. Мен Джетс беремін. Ол тәтті, Айша. Ал мен онда саған осындай Рошет. Рошет А, Рошен. шоколадын беремін. Ой. Согласна ма? Жоқ, добавляй. Менде екі, сенде Жарайды. біреу. Онда мен саған сникерс беремін. О, согласна. Мен де. Мен люблю сникерс. Так. Енді сен бересің. Иә. Мен саған осындай веселый зоопарк беремін. Мармелад. Мен чок-чок беремін. Мен согласна. Тоже. Уи. Но такой әдемі. Осындай. Оны қызыл. Просто күшті. Қызыл қызыл. Енді мен беремін. Арахис беремін. Мен саған тоже арахис беремін. Золотой арахис. Мен не согласна. Жарайды, мен де. Ага. Мен саған вафли беремін. Осындай вафли. Тогда мен джумка беремін. Добавляй, добавляй. Тогда так, не берсем болады? Қазір қарап алайын. Мен саған малыш беремін. Эй? Ладно. Мен не согласна, не согласна. Ну ладно. Еу. Мен саған йогурт беремін. Вишня. Вау! Мен онда осындай доширак беремін. Согласна. Мен да. Ура! Доширак, доширак. Мен А, давай Так, сен. Давай мен. Печенье. Печенье. Рахат деген. Ал мен онда золотой арахисті тағы да беріп көремін саған. Ну ладно, мен согласна. Мен де. Давай сен айыр енді тағы да. Все, бітті бізде. Ей, жоқ, менде бар еще мынау. А, Мына сенде де бар. так. Так, мен Размешал. А, ей, сенде арахис бар. А, да. Арахис бар екен ғой, мен білмей- ұмытып қалдым. Давай. Менде осындай вафли қайттан. Так, ну ладно. Мен арахис берем тоже с сахаром. Мен согласна. Ну, добавляй. Менде жоқ. Ну, добавляй. Ладно, онда мен саған осындай шоколад беремін. Ну, мен согласна тогда. Мен де. Вау. Мен қалай жеймін саған вообще, ё-моё. Достар, біздің видеомыз Аяқ. соңына аяқталды. Талды. Ал сау болыңыздар. Лайк басып, подписаться етіп, колокольчик басып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Пока. Пока.